Саламатсыздар ма? Келесі дәрісіміздің тақырыбы электротізбегінің заңдары. Қарапайым периодты функциялар немесе гармоникалық терпеністер, яғни синусоидал немесе косинусоидал көтеретін шамалары қарастырайық. Төменде қазір бірінші суретті көрсетем. Яғни F атты тең FM көбілген синус, омегаты қосылған альфа, яғни бұны косинуспен алмасып жазатын болсақ, FM тең FM косинус омегаты қосылған альфа минус пи бөлінген 2. Мұндағы кішкентай F атты деп отқанымыз лездік мән. FM деп отқанымыз ол білеміз, біздің амплитуда, ал омега бұл бұрыштық жиілік. Омега т қосылған альфа, омега т қосылған альфа минус пи бөлінген 2, радианда немесе градуста, минутта және секундта өрнектелетін фазаның мәндері. Альфа және альфа минус пи бөлінген 2 бұл бастапқы фазаның мәндері. Айнымалы шаманың мәні уақыттық функция, яғни белгіленуі и токтың лездік мәні, у кернеудің лездік мәні, ал кішкентай е ол электрқозғалушы күшінің лездік мәні. Бұлардың бәрі уақытқа байланысты функция. П болса ол қуаттың лездік мәні. Бұл да уақытқа байланысты функция. Бәрі төменде көрсетеміз. Айнымалы шаманың ең үлкен лездік мәні амплитуда деп аталады. Яғни, EM ток амплитудасы болады, UM болса ол кернеу амплитудасы, EM болса ол электр қозғалушы күші амплитудасы. Айнымалы токтың әсерлік мәні деп, бір период аралығында периодты токтың жылулық немесе электродинамикалық әсерінде әсер беретін тұрақты токтың мәніне тең периодты токтың шамасын айтады. Яғни E тең болады. Теорасында T-дан 1 интеграл 0-дан T-ға дейін E квадрат dt. Барлық мүмкіндік периодты токтардың ішінде синусоидал өзгеретін ток кең қолданысқа ие. Синусоидал токтармен кернеулерді графикалық түрде тригонометриялық функциялардың теңдеулерінің көмегімен жазуға болады. Векторлар түрінде декарт жазығында немесе кешен сандармен бейнелеуге болады. Төменде келтірілген бірінші екінші суреттердегі екі синусоидалдық электр қозғалушы күшке, яғни E1 және E2, не? E1, кішкентай E1 және E2. Осыған мына теңдеуге сәйкес келеді, яғни кішкентай E1 тең болады. Үлкен E1m синус омегаты қосылған пси кішкентай E1. Кішкентай E2 тең болады. Үлкен E2m көбілген синус омегаты қосылған пси кішкентай E2. Яғни міне осы заңдылықпен өзгеріп отыратын графика байқап отырсаңыз. Енді бұл екеуінде, екі графикті салыстырып қарасақ, екеуінің арасында айырмашылық бар. Яғни синусоидал функциялардың аргументтері пси атты қосылған, омега атты қосылған пси е1 және омега атты қосылған пси е2 фаза деп, ал фазаның бастапқы сәттегі мәндері, яғни т тең 0 болған кездегі пси е1 және пси е2 бастапқы фаза, олар пси е1 оң және теріс болулар мүмкін. Омега бұл бұрыштық жиілік екенін біз білеміз. Бұрыштық жиіліктің мәні ол 2 пи бөлінген т немесе 2 пи кішкентай f. Мұндағы f деп отырғанымыз кішкентай бұл жиілік. Бір жиілікті екі синусоидал шамалардың фазалық бұрыштарының айырмасын фазалардың ағысу бұрышы деп атайды. Яғни альфа
деп отырғанымыз ол екеуінің айырма, яғни омегада қосылған пси игрек бір қосылған бір, ой қосылған бір емес, омегада қосылған пси игрек бір межелік кішкене отпечаток болып азайтылған, омегада қосылған пси екі, е екі, мына жерде е бір. Бұлар яғни пси е бір минус пси екі деп өрнектеледі. Енді синус сөйлеу өзгеретін шамалардың вектор диаграммаларын тұрғызуға тоқталып кетейік. Декарт жазығында координат бас нүктесінен модулы бойынша синусоидалы шаманың амплитудалық мәніне тең вектор жүргізеді және олар сағат тіліне қарсы омегаға тең бұрыштық жиілікпен айналдырады. Сағат тіліне қарсы. Айналғандағы фазалық бұрышты оң аптеция осын есептейді. Айналдырылған векторлардың ордината осьтеріне проекциясы, яғни ордината осьтеріне проекциясы, проекциялары электрқозғаушының е1 және е2 лездік мәндеріне тең. Яғни оны үшін суреттен қарауға болады. А және Б сурет. Б түрлерінен. Синусоидалды өзгеретін электрқозғаушы күші кернеуле тоқтады бейнелейтін векторлар жиынтығы векторлық диаграммалар деп аталады. Мысалы үшін бізбектің бұтақталған нүктесінде 4-ші сөйлеу төрт мұндай атын болсақ не бұтақталған деген иә, ортақ ток и3, бұтақтардағы и1 және и2 тоқтарының қосындысына тең. Бұл тоқтардың әрқайсысы синусоидал және мына теңдеулермен өрнектеледі. И1 деп отырғанымыз ол, яғни үлкен и1 м синус омегада қосылған пси1 және и2 деп отырғанымыз ол үлкен и2 м синус омегада қосылған пси2. Нәтижелік тоқта синусоидал, енді и3 ол екеуінің қосындысы ғой. И1 мен и2, яғни екі теңдікті қосатын болса, и1 м синус омегада қосылған пси1 қосқан И2М синус омегада қосылған пси2, бұл әрине бұны біз И3М синус омегада қосылған пси3 деп белгілейміз. Енді диаграммаға көңіл аударайық. Тоқтың амплитудасын И3 және бастапқы фазасын пси3 сәйкес тригонометрік теңдеулер жолымен анықтау, әсіресе синусоидал шамалардың саны көп болғанда үлкен еңбекті талап етеді және көрнекісіз болып табылады. Векторлы диаграммалардың көмегімен бұл әлдеқайда қарапайым жүйеге асады. Яғни төртінші бұл суретке көңіл аударатын болсақ, т тең нөл болған кездегі тоқтардың ордината осіне проекциялар, олардың лездік мәндерін беретін тоқтар векторларының бастапқы орындары бейнеленген. Сағат тіліне қарама қарсы бүкіл бұрыштармен айналудың бәрі. Бұл векторларды бірдей бұрыштық омега жылдамдықпен айналдырғанда олардың өзара орналасуы өзгермейді және олардың арасында фазаның ығысу бұрышы тең болып қала береді. Векторлардың ордината осіне проекциялардың алгебралық қосындысы ол ортақ токтың лездік мәніне тең болғандықтан ортақ токтың векторы токтардың векторларының геометриялық қосындысына тең. Яғни и төбесінің нүктесі бар 3m тең болады. И 1m төбесінің нүктесі бар қосылған и 2m төбесінің нүктесі бар. Берілген масштабты векторлық диаграмма салу диаграммадан и 3m және пси 3 мәндерін анықтауға мүмкіндік береді. Содан кейін бұрыштық жиілікті ескере отырып тоқтың и 3 лездік мәні үшін шешімді жазуға болады. Яғни и3 болады үлкен и3м синус омегада қосылған пси3. Кешендік жазықты әрбір векторға белгілі кешендік сан көрсеткішті, яғни а тең болады а е g пси дәрежелі тригонометриялық, а тең болады а косинус пси қосылған g а синус пси және алгебралық бұл а тең болады б қосылған g S түрлерде сәйкес келеді. Мұнда А деп отырғанымыз мынада
үлкен а жазылып кетті, олар а төбесі нүктесі бар. Бұл тура а квадрат қосылған б квадрат кешендік санның модулі. Ал альфа деп отқанымыз, ол арктангенс б бөлінген а вектордың сан жазықтығынан осын көрсететін аргумент. Және бұл жидің мәні турасты минус бірге тең. Яғни, егер аргумент уақыт бойынша өзгеретін болса, мысалы, альфа омегаты, онда сан жазықтығында кешендік санға, яғни аргумент нүктесі бар тең болады, үлкен а көбейтін е, жи, омегаты, сәйкес нүкте центрі, координат басында болатын радиусы а шеңберсіз. Сондықтан кешендік сан а нүктесінде төбесі нүктесі бар, тең болады а, е, жи, омегаты сағаттығына қарсы, омега бұрышылығынан айналатын а векторымен көрсетіледі. Кешендік сандардың бұл ерекшелігі, оларды гармоникалық өзгеретін шамаларға қолдануға мүмкіндік береді. Мысалы, төртінші суретте, бізде төртінші сурет жоғарыда, осы төртінші суретте, айналушы вектор мен бейнеленген электр қозғалыс күші е тең болады, ем синус омегаға қосылған пси е кешендік санмен сәйкес келеді. Мына төмендегі кешендік санмен сәйкес келеді. Жазып көрейік, яғни ем синус ем е жи омегаға қосылған пси е дәрежелі тең болады, ем косинус омегаға қосылған пси е қосылған жи ем синус омегаға қосылған пси е. Е тең болады. Енді жоғарыдан ескеретін болса, ем синус омегаға қосылған пси е. Онда бұл тең болады. Ем, ем, е, жи омегаға қосылған пси е дәрежелі. Яғни, ем, е, жи омегаға қосылған пси е дәрежелі тең болады. Мынаның бәрі бізде ем деп беріп тұр. Соны қойып жіберетін болсақ, онда ем, оны бір төбесі нүктесі бар деп белгілеп, е жи омегаты деп жазады екенбіз. Мұнда ем төбесі нүктесі бар, бұл кешендік амплитуда, оның мәні ол ем төбесі нүктесі бар, тең болады ем қосылған кішкентай е жи омега елі дәреже. Ал параметр ем жи омегаты қосылған пси е лездік мәннің кешені е жи омегаты, бұл бұру операторы болып табылады. Синусоидал шаманың бір жазу түрінен екінші түріне өту Эйлер өрнегінің көмегімен жүзеге асады. Яғни е жи альфа, бұл тең болады косинус альфа қосылған жи синус альфа, бұл Эйлер өрнегінен Эйлер өрнегі екенін білеміз. Иә, синусоидал электр қозғаушы күш кернеулер және тоқтардың орта және әсерлік мәндері жайында айтып кететін болсақ, синусоидал өзгеретін шаманың орта мәні ретінде оның жарты период ішіндегі орта мәнін қабылдайды. Тоқтың орта мәні ол и орташа бір бөлінген жарты период, яғни т бөлінген екі көбейтілген интеграл нөлден жарты периодқа дейін, яғни т бөлінген екі көбейтілген и м көбейтілген синус омега дт. Бұл интегралды шешетін болса, оны шешу қиын емес, иә, таблицалық интеграл болып тұр. Тұрақтыларды интегралдың алдына шығарып жіберіп шешетін болсақ, онда бұл пиден 2 и м болады. Яғни синусоидал тоқтың орта мәні амплитудалық мәннің пиден 2 бөлігіне тең. Енді жоғарыда өрнекке сәйкес и орташаны жазайық. Яғни и орташа тең болады. Тұбырасында еден 1 интеграл нөлден т-ға дейін и квадрат м көбейтілген синус омега т дт. Бұны әрі қарай шешетін болса, яғни синус и м квадрат, и м квадрат т-дан 1 жоғарыдағыны ескеріп жатырмыз. Мына жерде белгілеп кеткеніміз жоғары жақта ана жерде бар. Так, соны ескеретін болсақ, онда турасында 2 ем квадрат тадан 1 нөлді 1 минус косинус 2 омега бөлінген 2. Оны әрі қарай түрлендіретін болсақ, тадан 1 ем квадрат 2-ден тадан интегралды шешкен кезде осы интегралдың астынан
То есть төрдің астынан ем квадраттың емі шығып кетеді, төменді қысқарып, төбір астында екі қап қояды. Синусоидал электрқозғалғыш күш кернеулер ішінде осыған ұқсас өрнектер алынады. Әсерлік мәнінің кешені бәрінде де бөлімінде төбір асты екі болады. Тап осылай шешіледі. Яғни е төбес нүктесі бар, ол е көбелген кішкентай е, же омега е тең болады. Яғни е м төбес нүктесі оның төбір асты екі, оның мәнін қойып жіберетін болсақ, қайтадан кейін қарай онда мына өрнекті аламыз. Синусоидал тоқтың жылулық әсері сол кедергі арқылы сондай уақыт аралығында ағатын тұрақты тоқтың жылулық әсерімен салыстыруға болады. Бір период аралығында синусоидал тоқ бөлетін жылу мөлшері ол интеграл нөлден т р и квадрат т. Бұдан бұл интегралды шешкен кезде мына өрнекті аламыз. Р и м квадрат екіден т. Сондай уақыт ішінде тұрақты бөлік тұрақты тоқ бөлетін жылу, яғни r и квадрат, бұл тіге тең, яғни оларды өзара теңестіретін болса, яғни r и m квадрат екіден т тең болады, r и квадрат тұрақты көбейтілген т, немесе и тұрақты осыдан табатын болса, ол иға тең болады, ол и м бөлімін турасы екі. Сонымен синусоидал тоқтың әсерінен тоқтың әсерлік мәні и оның периодына тең уақыт ішінде синусоидал тоқ бөлетінде жылу мөлшерін бөлетін тұрақты тоқтың мәніне тең болады. Электромеханика өлшеу аспаптарының көпшілігі өлшенетін шаманың әсерлік мәнін көрсетеді. Синусоидал тоқ үзбектерінің элементтері векторлық диаграммалар және олар үшін кешендік қатынастарға тоқталып кетейік. Бұнда резистор қарастырайық. Міне оның принципиалды схемасы біз білеміз, иә. Бұл идеалданған резистивті элементте мына бесінші суреттегі индуктивті және сыйымдылық болмайды, тек қана резистор ғана тұр. Егер оған синусоидал келу түсірсе, яғни у тең болады о м көбелген синус омегаға қосылған пси, онда ол арқылы мынадай тоқ ағады. Енді ом заңы бойынша у бөлінген р, енді удың орнына біз мәнін қойсақ, яғни ум синус омегаға қосылған пси, бұл бізде им, яғни ум бөлінген ер бізде им деп беріп, им көбейтілген синус омегаға қосылған пси. Бастапқы фаза кернеудің фазасымен бірдей екенін көрсетеді, яғни резистордағы тоқ және кернеу фаза бойынша сәйкес. Алтын суретке көңіл аударайық. Енді бірінші жаңа формуладан шығатын мынау ум тең болады ир көбейтілген им, яғни у тең болады ри. Кернеу мен тоқтың синусоидал функцияларын сәйкес кешендік мәндерге өте отырып, яғни у тең болады ум синус омега қосылған пси, кешендік мәнге өтетін болса, яғни у төбес нүктесі бар, ол тең у е жи пси деп жаза аламыз. И тең болады ум синус омега қосылған псиді кешендік мән, яғни и төбес нүктесі бар, ол тең и бөлігін е жи пси дәрежелі. Мынау сәйкесінше тоқтың графигі, ал мынау сәйкесінше кернеудің графигі, мынау диаграммалары, иә. Біріншісін екіншісіне бөлетін болса, міне, яғни мынаны мынаған, иә, у төбес нүктесі бөлінген и төбес нүктесі бар, у е жи пси бөлінген и е жи пси дәрежелі, бұл у бөлінген и деп береді, яғни р, немесе у төбес нүктесі бар р бөлінген и төбес нүктесі бар деп жазамыз. Яғни олардың векторлар бағыттары бойынша сәйкестенеді, міне диаграмманы көр. Конденсатор, яғни конденсатордың принципиалды схемасы міне. Идеалданған сыйымдылық элементте мына сегізінші суретке көңіл активті өткізгіштік және индуктивті өткізгіштік болмайды, иә, тек қана конденсатордың өзі. Синусоидал кернеу бұнда у тең болады у м синус омега қосылған пси. Бұл бұдан ағатын тоқты жазатын болсақ, тоқ деп атқанымыз зарядтың уақытқа байланысты қозғалысы ғой, яғни dq бөлінген dt, яғни зарядтың орнына біз сыйымдылық пен кернеудің көбейтісін алатын болсақ, бұдан біздер тұрақты ретінде шығарып жіберетін болсақ, бізде қалады ду по dt, иә. Бұл яғни бұл жерде интегралданатын болса, біз мына өрнекті ала аламыз, яғни омега
СУН көркін синус омегаты қосылған пси қосылған пи бөлігін екі. Қазір төменде диаграммасына көз жүгіртеміз. Мына үшінші өрнекті алдық. Алынған нәтиже конденсатордағы кернеу фаза бойынша тоқтан пи бөлінген екіге артқа қалып отыратынын көрсетеді. Міне мынадан көріп тұр. Пи бөлінген екіге артта қалып отыр. Енді үшінші теңдікте шығады, ол ОМ бөлінген омегасы көбейтілген ИМ. Бұны бір бөлінген омегасын біз XC деп белгілеп кетеміз, сонда XC қосылған ИМ болады. Ал О тең болады, бір бөлінген омегасы көбейтілген ИДе, бір бөлінген омегасыны XC деп белгілесек, XC қосылған И. Келтірілген параметр, яғни XC бір бөлінген омегасы конденсатордың реактивті сыйымдылықты кедергісі деп аталады. Ал XC-ның өлшем бірлігі ол біз білеміз ом екен. R-ден айырмасы бұл параметр жиілік функциясы. Бұл суретте қарасаңыз, F тең болады 0 болғанда конденсатор тоқ үшін үзік, ал F шексіздікке болғанда X үшін 0 болып қалады. Синусоидал функциядан сәйкес кешендік мәндерге өте отырып, мына өрнектерді ала аламыз. Енді осы өрнектердің біріншісіне, екіншісіне бөлсек, онда U өз нүктесі бар, бөлінген E өз нүктесі бар. Мына екі теңдікті бір-біріне бөлген кезде Z көрілген, Z саналып тұр, иә? Бұл мындағы Z деп отырғанымыз конденсатордың кешенді кедергісі. Оларды G тең болады E минус G пи бөлінген екі көбейту вектордың сағат тілімен пи бөлінген екі бұрышқа бұрылуына сәйкес. Яғни төртінші теңдікте 10 суреттегі векторлық диаграмма сәйкестенетіне пи бөлінген екіге бұрып отыр. Мына екеуінің арасы 90 градус. Сағат тіліне қарама қарсы бұрылып тұр. Енді катушка, индуктивті катушка, идеалданған индуктивті элементте кедергіде сыйымдылықтар болмайды. Ол арқылы ағатын тоқ, мына 11-ші суретте көрсетіліп тұр. Бұнда да сәйкесінше мына бұрынғы білетін тоғымызды осы заңдылықпен анықталсын делік. Сонда индуктивтік шарының ұштарында кернеу ол тең болады минус е деп сипода, яғни псидің орнына біз л көбейтілгенді алатын болсақ, сөйтіп лді тұрақты ретінде дінің алдына шығарып жіберіп интегралдайтын болсақ, соңында біз мына өрнекті алады екенбіз. Яғни ом көбейтілген синус омегаты қосылған пси қосылған пи бөлінген екі. Алынған нәтиже индуктивтік шарғыда кернеу фаза бойынша тоқтан пи бөлінген екі бұрышқа озып отыратынын көрсетті. Міне мына графиктен көрінеді, озып отыр. Бұның диаграммасы не көрсетіп тұр? XL омегаға байланысты. Параметр XL деп отырғанымыз омега көбейтілген L шарғының реактивті индуктивті кедергісі деп аталады. Оның бірлігі ом. Сыйымдылық элементтегідей бұл параметр жиілік функциясы, бірақ бұл тәуелділік сықты сипатта ол 12-де B суреттен көрініп тұр. Фи тең, F тең болғанда индукт шарғы ол арқылы ағатын тоққа кедергі жасамайды деп түзу болып тұр. F шексіздік ұмтылса, онда XL-де шексіздік ұмтылады. Синусоидал функциялардан сәйкес кешендерге өте отырып, яғни E тең болады EM синус омегаты қосылған пси, E өз нүктесі бар, E бүгін E, G, C дәрежесі. Енді осының біріншісіне, екіншісіне бөлетін болсақ, тағы да біз мына алтыншы өрнекті аламыз. Алтыншы өрнекті аламыз. Яғни, бұл жерде U төбесінің нүктесі бар, бүгін E төбесінің нүктесі бар. Сәйкесінше қойдық. Сол кезде мына жердегі E, E-нің E, C дәрежелері қысқарып кетеді. Байқап отырсаңыздар, тек қана қалады У бөлінген И, бұл У бөлінген И деп отырғанымыз XL, яғни XL көбейтілген EG пи бөлінген 2. Оны біз ары қарай G көбейтілген XL деп жаза аламыз. Бұл ZL. Немесе У төбесінің нүктесі бар, тең болады. Осы И төбесінің нүктесі бар, бұлай көбейтіліп кетсе, мына жерден алатын болсақ, онда GXL көбейтілген төбесінің нүктесі, E төбесінің нүктесі бар, тең болады ZL, E төбесінің нүктесі барды аламыз. Алтыншы өрнекті алады екен біз.